Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы еліміздегі төтенше жағдайға байланысты кол орталықтарының 13 жаңа телефон номерлерін жариялады. Интернет желісінің жоқтығынан бұрынғы номерлер жұмыс істемей тұр. Палата қазіргі жағдайда зардап шеккен кәсіпкерлік субъектілеріне реестрге тіркеп отыр. Кешеден бері байланыс орталығына Алматыдан әзірге тек 10 қоңырау түскен. Хабарласқан кәсіпкерлер фитнес клубтары, киім, тұрмыстық техника дүкендері, ломбардтар мен қоғамдық тамақтану нысандарын қирап тоналғанын айтқан. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы тәртіпсіздікпен бүлінген кәсіпкерлік нысандары туралы барлық ақпаратты экранда көрсетілген телефон номерлеріне хабарласуды сұрайды.